мекенге су құбырлары тартылады. Көп жылдардан бері бұл шағын аудандардағы тұрғындарға ауыз су тасымалданып келген. Бұл 195-ші орам. Тұрғылықты халықтың көптен бері коммуналдық мәселелері шешілмей келген. Ең маңыздылары ауысу және электр жарығы. Екі мәселе де осы жазда шешіледі деп уәде берді қала әкімі. Мен су мәселесін биылғы күз қаралып отыр ғой. Қаралып отыр. Судың бәрін жеткізіп береміз. Анау күзге қалып кеттесе екен. Күзге қалмайды. Күзге қалмайды. Оның бәрін қазіргі жұмыста жасатқызамыз. Қазір мердігерлер белгілеп алды. Қазір технадзор белгілі болса, жұмыстардың бәрін шығарып, жұмыс істеткіземіз. Елді мекендегі тағы бір проблема жол мәселесі. Жаңбыр мен қар жауғанда жолмен жүру орам тұрғындар үшін қиындайтыны жасырын емес. Олар асфальт төсеп беруді сұранып жатқан жоқ. Тұрғындар коммуникация толық тартылғаннан кейін жол тегістелетінін түсінеді. Алты көше болады. Бес, алты көше. Ана бір көшелер жартылай қалып кеткенде, соны қосқан кезде алты көше болады. Жартылай барып, жартылай қалып кеткен, мен өзім көргенмін. Хорошо, аға, онда биыл қазір мына мамырдан бастап ғайып патшаханыш тапсырма беремін, қазір ақша бөліндіріп, соған тастырсек. Біз алты көше дедіңіз, да? Алты көше деп қалған. Жартылай қалып кеткенде, соған есептеп келген алты көше болады. Хорошо, мамыр айында бастаймыз онда. Мен қазір тапсырма беремін, осы жерлердің бәрін мен протоколыма жазып қойыңыз, ақшаның қаражат бөлініп, соны тастысып берейік. Дәл осындай жағдай Абай ауданына қарасты 6 елді мекенде: Солтүстік саяжай 1, саяжай 2, Ынтымақ 2, Тәуелсіздікке 20 жыл жаңа талап пен игілікте де бар. Біздің контролерлер бар, жаңа үйлеріне бармайды, халық үйінен шықпайды. Безналичный расчетті де қарастырмаған. Сөйтіп біз мынадай жағдайлар болды, контролерлер үйлерін өзінің Каспий Голдтан түсірген, пәленше миллион жиналған халық көп. Сөйтіп энергоқота қоса алмаймыз, адамнан істетіп келдіріп. Көп жылдар шешімін таппаған мәселенің енді түпкілікті шешілетініне тұрғындар сенімсіздік танытуда. Алайда әкім сендірді. Тәуелсіздікке 20 жыл. Тұрғын алабында жақында ғана карантин болған еді. Сондықтан су құбырларын тарту жұмыстарын шегеруге мәжбір болған. Енді уақытта тиімді пайдаланып, жұмысқа білек сыбана кірісу керек, дейді шаһар басшысы. Екі рет адам көбейтіп, техника жан жақтан бастап, тез-тез бітіріп тастап кету керек қой. Енді бір айдың көлемінде бітіріп тастаймыз. Майдың соңына бірінші үйін бітіреміз. Егер де мердігер мекеме қала әкіміне берген уәдесінде тұрса, онда биыл күзге дейін аталған елді мекендегі тұрғындардың мәселелері артта қалмақ. Шынар Оразова, Сергей Константинов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.